Америкалық кино туындылар сынды қыруар кассы жинамаса да, кинозалдарға толы көрермен жинай бастаған отандық фильмдердің әлем аузынан түспейтін кезеңіне де куә болармыз. Әзірге комедия түсіруге шеберміз, дейді Тәуекел Мүслім. Біздің кинода көбінесе комедия ғана, басқа жанрларға ешкім әлі қадам бастағысы келмейді, өйткені қорқады, кеткен қаражат қайтпай ма деген. Ал Ресейде ондай емес, Ресейде мен білем 2018-ші алдыңғы жылы, 2017-ші жылы год кино болды, российское кино. Сол кезде өте көп жобалар, толық метражды кино болсын, телесериалдар болсын, өте көп түсірілді. Өз таңданысын жасыра алмай мақтап тұрған ресейлік кино мамандарымен де бір алаңда жұмыс істеу бұйырыпты Тәуекелге. «Барон 2» фильміне түсіп жүріп, Түркияның киносынан да орын іздей келіпті. Біз «Барон 2» түсірген кезде Түркия елінің актерімен таныстым. Өзімнің жаңағы ойымды айттым, Түркия еліне барып, жаңа бағым сынап көрем ба деген ойым бар, түрік тілін үйреніп. Ол кісі бірден жаңағы осы ойымды айтқан кезде қолдап, ойын жаман емес, егер қаласам, мен саған көмектесе аламын. Жаңа Түркия түрік тілін үйреніп кел, жақсылап үйреніп келгеннен кейін сосын Стамбулға келген кезде маған хабарлас, номерін берді, номері де бар, түрік тілін бастайын ба деген ой бар Алматыда. Алла жаса, соны жазға дейін күшейтіп, түрік тілін үйреніп алып, жазда барам ба деген жаңа ниет бар. Ал Күлпәштің рөлін сомдауды қоям деп қиялмай жүрген Берік Тұрсынбеков үшін Мәскеу кино мектебі таңсық емес. Ал түріктермен жұмыс істеуді бастап та кетіпті, тек актер ретінде емес. Москваның мектебі, біздің мектеп бәрі бірдей ғой, айланып келгенде түбінде. Ал енді түріктерде сәл кішкене Европаның мектебі бар. Солай кішкене өзгеріп, солай енгізсек па деп ойладық біз. Арамаймыз сол түбінде. Кинода бір әдемі адамдардың болғанын қалаймын. Мен ол қатарға өзімді қоспағандықтан мен киноның сыртында жұмыс істеген жақсы көремін. Мен енді шынымды айтайын, актер болып ойнағаннан гөрі режиссер болып мен жастарды жаңа-жаңа бір лицоларды шығарған менің қазір басты мақсатым, қызығушылығым соған артты. Ал өткен жылдың ең үздік актрисасы атанған Дариға Бадықова былай мақтанады. Өзіміздің брендімізге айналған «Бизнес по-казахски» бар, әр мемлекетте түсіріледі. Сол себептен өзің барып түсірген жақсы негізі. Хош, кім түсірсе де, қайда түсірсе де, қандай актерлер түссе де, қазақ киносының алтын қорына енуге лайықты фильмдердің өзіндік бояуы болса игі. Айта кетейік, құрметті көрермендер, сюжетте сұхбат берген сүйікті актерлеріңізді әр сенбі сайын 2 жұлдыз жобасынан көре аласыздар. Онда олар актерлік қырын ғана емес, ән айту қабілетін де көрсетеді. Дәл біздің әйгерім секілді. Әзің оңды, бір жарты жылға азық болды Ғалымжанға бұл. Мені әзілдеуге. Енді бұл жерде тек қана актерлер, теле жүргізушілер ғана емес, сонымен қатар спортшылар да қатысып отыр, соның бірі Әділбек Ниязымбетов. Бірінші сахнаға шығып тұрмын. Жалпы енді мұнда біздің қарсылас деп айтады, енді қарсыластарымыздың бәрі жұлдыздар, бәрі әншілер, актерлар да бар. Енді мен өзім спортшы ретінде шығып тұрғасын бір кішкене қиналасың, ондай дауысың жетпей қалады, тамағың жетпей қалады. Бұлай қарағанда оңай емес әрине, бірақ барымызды салып жатырмыз.